ассалаумағалейкум құрметті көрермендер, біліп жүрегенге жазыламыз, лайк басамыз. Е достар, негізінде таңғалатын жайт, Қазақстанда мен алғаш рет ужас қарап отырмын. Е шын, оған деймін ужас білмеймін. Е Қазақстанда ужас сериалы бірінші рет түсіріліп жатыр. Е анау мынау емес, үкіметтің сәлем сошыл деген, е сәлем сошыл түсіріп жатыр. Е ужастың аты Алас деп аталады. Е сериал бірінші рет бір суррогатный ана туралы, суррогатный деген бала туып береді байларға. Ол байлар оны қарайды, тамақпен қамтамасыз етеді, неше түрлі зат береді, не сұраса соның бәрін береді. Былай айтқанда еркелігін көтереді, былай айтқанда суррогатный мать деген сол. Ал байларға ол өзінің кәдімгі баласын туып береді, иә суррогатный мать деген сол. Енді сол суррогатный матьпен байлар бана таудың бойында тұрады, жалғыз өзі американский сияқты. Осы күшті ойнайды, рөлін бар ұнап қалды. Бірінші рет көріп тұрмын осы актер. Вообще Аласта ойнайтын әлі мен бірде бір танымал актерді көрген жоқпын, сондықтан әрі енді бұларға бір сабақ. Иә актерлардың барлығы жаңадан бірінші рет ойнап жатыр. Ал сіздер не айтасыздар бұл сериал туралы? Иә маған сериал ұнап отыр. Әше сәлем сушылдың кез келген сериалы ұнады. Мен сәлем сошыл шығарды дегенде бірінші басқа канал болды, мен бірақ сәлем сошыл шығарды деп ойлаған жоқпын. Просто реклама деп ойладым. Мына заводта осы реклама тизері, заводта осы реклама шықты, ужасы шок болды. Е неге қарамасқа деп қарадым. Маған мынау қатты ұнады. Сіздер комментария жазып кетіңіздер, қатты ұнады дегенде әлі ерте ғой. Айту енді бірінші сериясы шықты ғой, бірақ че то мен сәлем сошыл болса мен бәрібір ұнайды. Ол 10-ның 8-і, минимум 8-ін бересің. Не бизнес пока, не любой, маған тек қайрат болма, адам болмаған ұнамаған болар, потому что оның ішінде боқтық сөздер өте көп, сондықтан мен ол үшін ұнаған жоқ. Е біздің сапамыз мощный екен кәдімгі. Е мае базар жоқ, мына көршілер ресейден де мощный біздің сапамыз. Е мае алпауыт елден біздің сериалымыз мощный, качество жағынан кәдімгі. Жоқ шын, мақтағаным емес, өтірік. Үкімет не де болса зая кетірмей жатыр. Вообще сәлем сошыл базар жоқ, жақсы шығарып жатыр. Сапа дейтін мощный ғой шыны керек. Сіздер Қазақстан ужасын қарадыңыздар ма? Оған дейін қандай ужас қарадым білесіздер? Иә Қазақстанның тек мен вообще білмеймін, мен бірінші рет көріп жатырмын Қазақстанның ужасын сериалын. Бірінші рет көріп жатырмын. Иә біліп жүргенімге жазылыңыз. Маған әзірше ұнайды, әзірше емес, мен білемін бәрібір ұнайды. Сәлем сошыл десе болды автоматически. Біліп жүргенімге жазыламыз, лайк басамыз, өтініш, мен қатты қуанамын. Білмеймін, басқа айтатын дым жоқ сияқты. Қазақстанның ужасына қатты таңғалып отырмын. Иә бір жері қышып беті қолын жуып бірдемесін алып кетеді ғой, бір андай монумент сияқты бірдемені. Оны алып кеткен не керек, осы үйге суға не келеді елес, потому что бір андай бір тарихи зат алып кетті де. Вообще баяғыда айтатын еді ғой кішкентай кезімізде, біреудің жердегі затты алма, бірдеме жолың болмай қалады деген сияқты. Вообще соңғы уақыт что то мен біреудің бас киімін алып кетіп едім, че то жолым бір. Осы киноны көріп, осы сериалды көріп, сол бас киім есіме түсіп кетті. Соны не істеймін, лақтырып тастай ма, қысып тастай ма, бәрі жүрмін. Комментарий жазып кетесіздер ма, бір бас киім алып кеттім, тауып алдым бас киімді, біреудің тастап кеткен, соны не істеймін?